Қазақстан жоғары оқу орындарында саналы ұрпақ жобасы іске асырылып жатыр. Сол жоба аясында сіздердің Серікбаев атындағы Шығыс Қазақстан мемлекеттік техникалық университетімен тығыз жұмыс жүргізіп жатырмыз. Соның аясында бүгін оқушы студенттермен кездесу өткіздік. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы заңнаманың талаптарын түсіндіріп, сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегияның негізгі мақсат міндеттерімен оқушыларды таныстырып, студенттерді қылмыстық кодекстің қасайкес сыбайлас жемқорлық қылмыстары үшін қандай жауапкершілік түрлері қарастырылған осы бағыттарда түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, өзара пікір алмастық. Бүгінгі кездесуде сыбайлас жемқорлық және пара алу қозғалды. Менде алған да адам екі жақтан да, екі тараптан да кінәлі болады. Бас бостандығынан айырылуы да бар. Айыппұл салынады дегендей. Біз бүгін өзімізге толық қажетті ақпарат алдық. Бүгінгі кездесу өте жоғары деңгейде өтті. Жемқорлықпен күрес туралы өзімізге пайдалы мағлұматтар алынды. Мен өз басым ондай мен кездескен жоқпын. Ондай достарым да айтпайды, ондай жоқ. Өйткені өзіміз мұғалімдер бізге өздері айтады, оқыңдар деп. Мысалы, бірінші курста келген кезде басынан бастап бізге айтылған болған. Осылай-осылай оқыңдар деп, және бірінші курсты оқы жүргенде қасымызда екінші курсында балалар болды, оқи алмай қалған, ауыса алмай қалған. Солар да айтты бізге, былай-былай ауыса алмай қалдық, уже шеш алмайсын дегендей айтты. Өз қатарластарыма пара бермеуге, пара алмауға, өзіміздің мемлекетімізді тазартуға өз үлестерін қосуына кеңес берем. Емтихан жағынан қиналған кездерім болды, бірақ та біздің мамандықта оқитын мұғалімдер параға қарсы